Дана, қарашы, бұл карточкаларға ортақ қандай белгі бар деп ойлайсың? Мынау телефон, микрофон, эстафета, кофе, фотоаппарат. Барлық сөздерде Ф дыбысы бар. Дұрыс айтасың, Ф қандай дыбыс екенін білесің бе? Иә, ол дауыссыз, қатаң дыбыс. Ф дыбысы басқа тілден енген сөздерде кездеседі, әрі сөздің барлық буынында да келетін дыбыс. Мен Ф дыбысының яң сыңары бар екенін білемін. Ал, айта ғой. Ол В дыбысы. Дұрыс. Бұл дыбыстардың жасалу орны бір-біріне өте жақын. Ф, В түс пен еріннің жуысуынан жасалады. Ф, В расымен де ұқсайды екен. Ф дыбысынан келетін тағы қандай сөздерді білесің? Фарфор, флейта, фабрика, футбол, ферма, туфли. Жарайсың, Дана. Білгенің жөн. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беру үшін ең алдымен мәтінді түсініп оқу керек. Мәтінді түсініп оқу дегеніміз сөздердің мәнін, сөйлемдердің бір-бірімен байланысын, тұтас мәтіннің негізгі ойын түсіну деген сөз. Мәтін мазмұнын түсіну үшін жабық және ашық сұрақтар қойылады. Жабық сұрақ қойылған кезде жауап қысқа ғана қайтарылады. Ашық сұрақтар түсіндіруді, адамнан көз қарасын білдіруді талап етеді.